Енді бағытыңыз жоқ болса ше, онда миыңызге мүлдем мағына қалмайды. Егер де сіз бүгін қатты бір жоспарыңыз жоқ болса, сіздің күніңіз тез өтіп кетеді. Кешке қарай анализ жасасаңыз ештеңке жоқ болады. Менің бағытым болу керек. Бағытымда бір күндік бағыт бар, бір апталық бағыт бар, 3 айлық бағыт бар, және 1 жылдық бағыт бар, одан кейін 10 жылдық бағыт бар. Отыра салып бұны жазу керек. Отыра салып бұны белгілеу керек. Бір бағытыңыз нақты болу керек. Бағыт нақты болмаса, онда мағына жоқ. Қайда бара жатқаным бағыты нақты болмаса, онда мағына жоқ болып кетеді. Сол кезде мен депрессияға түсем, сол кезде мен выгораниеға түсем, сол кезде мен бір өмірдің мән мағынасын жоғалтып аламын. Окей? Бірінші мәселе, бағытыңды анықта. Қайда бара жатқаныңды анықта. Кәдімгідей сұрақ сұрау өзіңе. Мен қайда бара жатырмын деген сұрақ сұрап, оған жауап беру керек. Мүмкіндігінше жазбаша.